Кишка тоғыз нче арты эфирде Татарстан хабардары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Хәзер болашақ темалар турында. Бақшаларына су сепмелер, әммә түләуі килә. Су шул қадар менә поливқа тотылған. Уланы біріншіктә су ул қадар жібере алмай. Яны моторы жанып шығашақ. Не үшін Сарман районында яшаушылар жерлі водоканал жіберген түләу бәясі білән қанағат түгел. Мәселеге Филуза Хамидуллина ашықлық кіртті. 250 мың сом орнына 1 миллион ярым. Мәхкәмә кем ягында? Фактически они оставили просто без жилья бы и без денег. Еще его должен остался. Булар хакында Илдар Сафиуллин. Изге сәфәр тамам. Изге хаш кабул була торган хаш. Ләйсә ләху җазаум илля дженна. Аның җазасы, аның әҗере бары тик дженнат булачак дип әйтелгән. Татарстанлыларның хаҗдан нинди тәсирләр белән кайтуын Инзилә Хөсәйнова күрде. Татарстанда 18 күн ішінде айлық норма яңғыр яуған. Ең көп яуым түшім сынғы 2 күнде болды. Кеше башқалада Жиңу проспекті именлік Зорге урамларындағы юлларыны су баса. Шәһәрнең башқарма хакимиетінде әйтуләренше, бұл асфальт бетон қотламын олыштыру бойынша юл ішлеріне бәйле болған. Максимов, Дементьев, Мәулітов урамларында да су жиыла. Маңа яңғыр құйларына тығылған шүпшар сәбәпші болған. Жер асты парковкаларына да су жиылған орындар болды. Ә Авангард урамы тирәсінде авария. 110 куб фатирлы һәм 700-ләп шәхси тұра Йорт сусыз қалды. Она бүгін ғына бирділер. Түбән Камыда машина өстіне ағаш ауған. Йоршалуда автостанция янындағы жер осты кешуін су боса, она насос мен сұлтып алырға тұры келе. Біз синоптиклардан алдағы күнлерді әлі тағын яңғырлар күтілемі деп қызықсындық. В последние дни в Татарстане установился циклонический характер погоды. Сынғы вақытта Татарстанда циклоннар хакимлегетті шума көрәті тұрқсыз хаватырышы сақланды. Июлінің 18 күнінде бір ойлық яңғыр яуды енді. Олдағы күннерді яуым түшімге бой болашақ. Шул вақытта жылы, яңатна башында ойазашақ, тағында жылы ташақ. Дневные температуры будут выше нынешних, а ночные температуры, наоборот, будут ниже нынешних температур. Ел яңғырлы болғаш, бақшаларға су себәсі юқ, әмі су үшін түйлерге тұры келе. Бізге Сарман районының Дүсім ауылынан шулай деп мұрежағат еттілер. Ай сайын әр юрттан 900 сум тересі шығады олар. Маңа үстеп мұнша, хұжалық шығымларда бар. Қой вақыт су шығымы ғына 1000 ярымға жиыла. Ауылда ешәушілерінің көпшілігі үлкен еште болғанлықтан мұндай сумманы түйлі бітіре алмайлар. Олар су қоланшасына шөчі қойарға тәқдим етті. Не үшін яуымлы елні да су мәселесі күн қодағына шығасын? Бұл хақта Филуза Хамидуллина. Бумуртазинларының бақшасы ешішені олар 12 суды жерді өстіре. Ел яңғырлы болды. Су сиберге тұру келмәді дейлер. Әмі су үшін хисап қағазы бары бір келе. Инде мой айында оқ 1000 сум төлегенлер. Мой айына квитансияны алғаш, менің көзлерім ақайды. 32 тонна бетінді, көп бетіл шу тонна енді. 32 тонна су келген бізге. Біз бет май айында бөтіліне сипмедік. Майда ұтыртырлық болмады, яңғырғын айауды. Июньнен, мене, июньне тоже опять яңғыр. Ұтыртық та яңғыр, ұтыртық та яңғыр. Мене шылай. Холодный водоснабжение 14,52 объем. И вода для бани. А чем она различается, я вот этого не понимаю. Күршілер дәлі шундай хал түлі қағазын қораса қар хұжалық ой сайын 50 куб метр су тұта болып шыға. Мұнша хұжалық қамбақша үшін деп үш жылға ойырым язылған. 50 куб метр 5 камаз деген сөзде халық. Шының қатлы су сейбе алмайды бірінші тегін. Ауыл халқыда шының қатлы суына қолланы алмай. Потомышты... Бақшалар бет артмай, біз бет басуға шешмей біз, басуға су сипмей біз. Дүсім ауылында барлығы 115 хұжалық хам су аларға мәшуші су қаланшасыннан келе. Су үйлерді әр вақыт бар, мұның білен проблемалары юқ дей ауыл халқы. Әмі бір ойға бір су қаланшасы 6000 куб метр суны бір нешікті бере алмай дейлер. Әгер де түлеу қағазларындағы барлық сонларыны құшсаң шының қадар келіп шыға екен. Су қаланшасы мұның қадар көлемлі көтері алмайшы, насосы енді көптен яңып шығар еді дей Дүсім халқы. 8 ел электричество су программасы бойынша ауылдағы барлық су трубаларын алмаштыралар. Ханвадаканал балансына топшыралар. Хәзер тұтқан су көлемі елдан ел ортады ауыл халқа. 2019 елда, мәселен, 12 куб метр язып кетірселер, бұйыл бұсан 3 тапқырға дейерлі артқан. 514-тен сумнан 864-тен кә мұны әйленді. 68 процент көтерілді. Шошы су солыңғаннан берлі, шошы лені бізді әрімі өткені еқ бет. Біз бұл бары тек түлей, нәсе түлей, ұл түлей ұты
Ут үшін. Ну, бір тапқыр насу соғыштырғандыр мен шушы 8 жылға. Бұқшаларға сипкен суны нешек есәплейлер. Біз бүгін водоканалға мүрежаға тіктік. Мұнда тарифларыны дәулет комитеті белгілей дейлер. Сорман районы үшін ол 27 сум. Су себі көлемі ісі СНИП нормативларына қора белгіләне. Хауа тұрышын енді болуға қорамастан, мойдан августқа шақлы түлерге тиешілер. Полив 32 кубометр, это не фактическое. 32 кубометр бұбылай ғына язылған көлем. Су сипкен үшін бәйе жер кешерлігіне қора белгіләне. Бұл 5 суты жер үшін де белгіленді. Тұрақ коммуналь хожалық министрлығы белгілегенше 172 сум, 1 суты үшін алына. 5 суты болғаш, бұл 862 сум шыға. Су себілі тұрған мейден итіп үрт хамсорайлардан қола башқа барлық жер кешерлігі сонала дейлер ұйышмада. Шулай болғаш, халық 5 суты үшін ғына түгіл, әкубірек тәтулерге тиеш. Олай болса, түлеу кубірек шығар еді. Шының үшін 5 суты жерінігіне есеплерге болғанлар. Но мы это уж приняли условно. 30 суты жер деп алсақ та, 2 суты жер йұртлар, сорай һәм мұнша десек, су себі мейданы кубірек келіп шыға бит. Мұның білен ауыл кішісі риза болмас еді. Соңғы жылда насосларға бәйе артты. Яғулыққа, шоңа да біз 3 суты жеріне 5-ке арттырдық. Ауыл халқы һәр су қоланшасына счетчик қоярға тәқдим итә, әмі бұл мүмкін түгіл де жетекшілік. Бүгін біздің ке, 100, ол, бір 30% біздің потеря. Мене біздің де чуть-чуть пульман кісілерінің әйтіп кетем, қазір қойталар, шәһерлерден қойталар, машина жуалар, не жуалар, оның әні бір әні янда тұра. Шоның білен шутласақ, біздің бик көп потеря. Бірден бір юл, һәр хужалыққа айрым счетчик урнаштыру. Районда ауыл халқының 40% шулай ішлеген енді. Әгер олар ғариза яза екен, жерлі ішма келі бұ жиғазына урнаштырырға әзір. Сорман районынан Филюза Хамидуллин, Эрик Хабибуллин, Яңағы Сыр каналы. Бүкіндерде яуған күшті яңғырлар Татарстан сулықларына оңай тәсір еткен. Соңғы атнада елғаларда су ешілене, яғни шешек ота башлаған еді. Бұ хақта граждандар халық контролі порталына да хабар етті. Қозан суда ниндейдер кубіклер барлыққа келген дейлер. Бүгінге елғалар кубісі енді шистарған деп етірге керек. Еділіне вақытынан алда ешілене башлады деп язалар. Әлігі хәл нәрсе білен бәйлі. Какая-то зелень есть. Суның біраз ешкіл түсте болуы көріне енді, әмі бір ненде сосы істі пшырақ та йоқ, балық та езіп ері үрдекілер де бар. Тут прям рыба около берега. Жил болғаш судан шыққаш солқынша, әсуы өзбек жылы, шуңа шешек отадырда енді. Очень теплая. По времени, знаете, не совсем рановато, как бы уже пора отвезти. Сулықларының шешек отыр уақыты жеттінді, бұл ғадәти хәл, чынки хауа тұрышы қыз отырды бейді. Тоғаны жилді яғынты ясы, дұлқынлар мұнда таба келсе, оның шешек отыр көріне. Бошқоя қайсе ең. Қозан прокуратурасы башқаланың әбірі балалар бақшасында келіп шыққан хәліне текшіре башлады. 5 яшлы қызының әнесі баласына кіші тәрбиеші сұққан деп білдірген, маңа дәлел етіп қызының жилкесінде қора янған іздерін де кетірем. Бұл хәл не себепті келіп шыққан балалар бақшасында мәселеге қарата нендей фикірде тұралар? Темына Шолпан Қасымова үйренді. Әлігі хәл мына шушы Хади Тақташ урамында орнашқан балалар бақшасында бола. Қызының әнесі ертен баласын береге кетіргенде тәнінде қора янған іздер жоқ еді де. Бізді берге кіртмәділер, текшірушілері бара. Айгіл Маметованың уәкелі сөзлеріне қорағанда балалар бақшасында шылаушы кіші тәрбиеші 5 яшлық қызға соққан. Үйге қойтқанда енесі жилкесінің бір үліші қорайанған бола. Ребенок пояснил, что данная травма была получена в результате того, что его ударила нянечка. Бала ул топның кеше тәрбиеші суққаннан соң барлыққа келгенін ескерте, шуннан соң она хуқуқ соқлау органдарына мүрежіғат ете. Олар суд һәм медицина экспертизасы уздырды. Оның қолында бұл турдағы документы да бар. Хәзір экспертиза нәтижесін күтәбіз. Бақшаға балаларын ертуші әнелер бұл хәл турында ишеткен, әмма оңа ышанмай. Андай бір болған еместі. Біздің балалар шуқатлы яратып үйрелер, біздің воспитательницыларға, вообще бір воспитательға да біздің нарекания жоқ. Бір тапқырда мұндай хәл болғаны жоқ еді. Біз ышанмаймыз оңа. Біз кіші тәрбиешінің өзі білен де ұшыраша алдық. Ол езін көрсетмеуіне өтінді. Зная эту мамочку и зная ее любовь к эпистолярному жанру, мұнда ол қызының әнесін һәр кім біле, ол хатлар язарға яратайынды. Біз оның баласына қол көтеріп түгіл ұрышқаныбыз да жоқ. Не говоря уже о том, вообще поднять руку на ребенка. Әлігі тәрбиеші бұл бақшада 2 жылдан артық ішлей. Әлігі аннан зарланушы болмады дейлер Қозанның мағариф идарасында. Ерте білен бала бақшаға келгеш тәрбиешілер оның бүтін тәнін яқшылап қорағанлары, қора янған орын табылмаған. Біз бұл шырақны алға табада яқшылап үйренішекпіз. Бұл шырақны прокуратура текшіре башлады. Прокуратура Вахитовского района города Казани. Вахитов районы прокуратурасы Хади Тақташ урамындағы балалар бақшасында келіп шыққан хәл бойынша тикшеру алып бара. Мектепкеше білім беру учреждениесінде хизмет көрсету өлкесінде закон бұзылған ма екені қарала. Қазір әлігі оқиғаның барлық себептері ашықлана, тикшеру нәтижесі бойынша балық болмағандар турындағы законның өтелішіне де бәйе беріләшек. Шолпан Қасымова, Алик Мәліков, Яңағы Сыр каналы.
Авария халендеги тұрағы үшін компенсация Қозан Башқарма комитеті тағдым еткенше 250 мың сум түгіл, миллион ярым болырға тиеш. Бүгін башқаларының Совет районы суды ел башынан қоралу шейінде іш бойынша шындық қорар шығарды. Іш шында ке Қозанның Яңа Азина урамындағы 19-ші үртіні авария халенде деп табалар. Шындағы бір бөлме хужасы Александр Филипповқа 250 мың сум компенсация тағдым етелер. Ол есе Башқарма комитет белгілеген бұл сумы білен ризалашмай. Нәтижеде бәхасы ширақ мәхкемеде қоралды. Не үшін суд бөлме хужасы Йоқлап шыққанын Ильдар Сафиулин де іштті. Александр Филипов Қозанның Яңа Азин урамындағы авария хәліндегі йыртта бір бөлме хужасы тұрақны 2 жылдық әнисе оңа бөлек еткен. Тек ол шақта она кіші де, ұлы да документ рәсімлештіргенде закондағы нешкәлікні білмеген. Йырт авария хәлінде екен, онда бөлек етіп берілген милік ішін дәулеттен тұрақ алып болмай. Оқшыл атағына компенсация қорылған. 17 квадрат метрлі бөлме үшін Башқарма комитет Александр Филипповқа 259 мың сум тәқдим етті. Ол риза болмай һәм бөлмеден шықмай. Нәтижеде шәһәр аны судқа бере. Тұрақның базардағы бейесіне келгенде бізнің білгіш шоғыштыру алымын қолланған. Йұртның халеті тозған болуы нешен шилда түзілуі есепке алынмыша, башқа тұрақ йұртлардағы бейе біленгіне шоғыштырған. Бұ йұртның авария халінде болуы есепке алынмаған. Бұ білменің бәйесін ашықлар үшін үш білгіш жәліп етілді. Александр Филипов еллаған білгіш тұрақ 2 миллион сум тұра деп бәйелей. Шәһәр өкілі 250 мың сумнан артмейді. Бұ үш қаралған уақытта әлі апрель ақырында ұқсуд үзіде экспертиз білгелеген еді. Бүгін нәтижесі әзір болды. Алар Филиповға 1 миллион ярым сум компенсация тиеш деп саны. Суд бүгін шошы сумыға негізленіп қорар шығарды. Я благодарен судье за справедливое решение. Мин қанағат, әгер енді Қозан шәһәрі хакимияты тәқдим еткен бәйе білән келішкен болсам, мин тұрақсыз да, оқшасыз да қалыр едім. Конечно, иск был ихний. Фактически меня оставили просто без жилья бы и без денег. Еще должен остался. Александр Филипов қазір ешіл үзенде ешап тұра. Бұл компенсация тұрақ әлін еқші тұрға мүмкінлік берешек дей ол. Ә Қозан Башқарма комитеті бір ай ішінде юғары судқа шиқаят берге хақуқлы. Я считаю, что суд абсолютно грамотно и справедливо подошел к этому вопросу. Менің ойлауымша, суд бұл мәселені бик яхшы үйреніп, хукуки яқтан дұрыс нәтиже шығарды. Александр бұл ақша білен тұрақ алу үшін дәулет программасында қатнаша алашақ. Бұл сумма тұрақ мәселесін хәл етуде ярап қоешақ. Это уже сумма, от которой можно отталкиваться. Александр Филипповтың бөлмесі орнашқан бұл йыртның йыртсығына қалған. Оны қазір сөтелер, әйешеушілер декабрьде үк яңа фатирларға көшінген. Илдар Сафиулин, Константин Бушуев, Яңа Сыр каналы. Татарстан премьер-министр Алексей Писошин бүгін Мәскеуде түзіліш һәм тұрақ коммуналь хужалық юнәліше бойынша стратегик утырышта қатнашты. Аны Россия хөкүмәте рәйесе Михаил Мишустин үткәрде. Ул билгеләп үткәнчә, тормақ алдында җитди бурычлар тора. Узган айда Владимир Путин коммуналь хужалыкны яңарту, тұрақ фондка капиталь ремонт ясау бойынша программа булдырырга кушкан иде. Финанс чыганакларын билгеләп, бу эшне киләсе елда башларга кирәк ди. Хөкүмәт рәйесе төбәкләр инфраструктура өчен бюджет кредитларын кулланала. Мондый займнар 1 триллион сум күләмендә төбәкләр өчен бүленгән инде. Яршаллы янындағы Әжмекәй бистәсенә илтә торган юл җәй ахырына әзер булачак. Аны куркынычсыз һәм имин юллар ил күләм проекты буенча ясыйлар. Бүген эш барышы белән шәһәр җитәкчелеге дә танышты. Исегезгә төшерәбез, Әжмекәй бистәсендә күп балалы гаиләләр яшый, анда юллар начар. Хәзергә эше 62%-ка башкарылган. Урамның 1,5 шакрым өлеше яңартылачак. Ул транспорт бөкеләрен дә киметәчәк. Кеше ғымыры үзілуге кетірген юл халекеті бүгін Қозан-Ульянск трассасына Опас районы тересінде Рено автомобиль хужасы қоршындағы машинаны ұзарға тіліп, тездікні орттыра хәм идерені юғалта. Нәтижеде юл шетіне түшіп қопланған. 8 яшлік бала хәм 65 яшлік ханым да халек бола. Машина ертуші білен оның 42 яшлік пассажиры тән жерәхәтләр алған. Яқынша мәғлүмәтләр бойынша Рено хужасының машина ерту тоныклығы да болмай. Яршаллы һәм Тукай районнарында йыланнар күбәйгән. Узган елларда хастаханәгә алардан зыян күргән 2 йыратны алып килсәләр. Бүген йылан шаккан 60 яшьлек ханымга табиблар ярдәме кирәк була. Ул хәзер реанимациядә. Соңгы 2 атнада монда йылан шаккан 4 кешене коткарып калалар. Аларның күбесе авыр хәлдә була, чөнки йылан агуы көчле аллергия китереп чыгара. Сулау кыйынлаша.
Химия бойынша Халықара Олимпиадада Қытайда 4-6 медаль яулаушылар арасында яқташыбыз Никита Перов табар. Оларға Владимир Путин құтлау телеграммасы жіберді. Әлігі абыройлы ярышта сіз ескетке шығыш жасадығыз. Сіз әлігі 6 медальге лайықлы уәкілдеріміз деу өз құтлауында. Никита Перов 131-ші лицейда оқи, июль башында Татарстанның ел оқушысы есімін лайық болған еді. Россия оқушылары Халықара ярышларда 1 миллион сом ақша алды. Есіңізге түсіребіз, бірнеше күнілік кіне Шушуқ лицей оқушысы Ғалия Шарафетдинова математика бойынша Халықара олимпиадада жеңуші болып танылды. Шушы күнге ике біздің егіт һәм қызыбыз республикаға дан шөһрәт алып қайттылар. Аларның келешегі яхшы болсын. Бәлки алар қайтыр китерләр. Мин алар белән әле аңтыма сөйләшмәдем. Бәлки укып қайтырлар. Қайтыр шитке шығып әзерек кенә үзләрен күрсәтеп алырлар. Бұл біздің алтын фондыбыз. Быйыл Татарстанда бірдәм дәулет имтиханнарын 218 оқушы 100 балға бергені, бұл ұзған ел білен шағыштырғанда 38 кішіге кемірек әлбәтті, екі фәнні де 200 балға берушілер 14 бала. Татарстанның мәғариф министрлігінде бұл яқшы көрсеткіш деп санайлар. Имтиханнарыны бізді 17 мың ярым шығарылыш сыйныф оқушысы тапшыра, химия, биология, физика, математикадан БДИ берушілер кеміген, бүтін Россиядағы кебек рус тілі, физика, биология, информатика, география һәм рус әдәбиеті Уртайша бал түбенірек. Министр сөзіне қорағанда бұл білімні текшіру материалары яңару һәм оқушыларының әзірлігі жетмеуі білімді бейлі. Әміне математика, химия, тарих, инглиз тілі һәм жәмғиет білімінен уртайша бал бізде артқан. Ғыммен БДИ нәтижелері бойынша қызыл зонада Опас, Ютазы, Спас, Лайыш, Шүпрәлі, Тухай районлары тұра. Бұл жерліклерді айрым комиссияда ішлейшек. Имтихан барышын 5000 күзетуші қорап тұрған. Үш оқушы аттестация қағидаларын бұзғанға имтиханны тапшыра алмады, оларға аттестат келесі жылға ғана берілешек. Марттан июньге қадар ябылған ұйышмалар саны бойынша Татарстан Идел бойы округында олға шыққан. Бұл не білен бәйлі? Бүгін бұл турда Реальный время интернет газетсінен оқи аласыз. Россия обороны министрлігі Татарстанның Әгерже районы егіті Сергей Гугалының батырлығы турында хабар етті. Ол қызмет еткен батальонның тактик түркімі Украинадағы тұрақ пунктларының бірсе онындағы бірілшілерді қотнаша. Гугалы наводчик оператор болған танк экипажы қоршы яққа кенет хүжім етті. Ефрейтер түгел отып, оларының бір танкын, пехотының бір үлішін шулайық бронетранспортерні да юқ етті. Оборона министрлігінде айтуларынша, Сергей Гугалының батырлығы һәм хүнері ұсталығы ердәмінде тұрақ пунктіні озат етелер. Быйыл Татарстанда 5000-ге яқын ішмәккәр бизнесларын үстіру үшін дәулет ярдәмінен файдаланғаны, бұл негізде тошламалы кредит беру һәм кредит каникулары білен бәйлі. Мұның торында бүгін Бірдәм Россия партиясының түбәк іштимағи қабыл ету бөлмәсінде жеткерділер берді. Онлайн режимда кіші һәм орта бизнес вәкілләре өз мәшғүлдер хұқын яқлау торында сөйләштілер. Мәселен, Буа һәм Қойбөш районларында фермерларына сүт бәйесі бұрышы. Ол 30-дан 22 сумға түшті дейлер. Балық бестесінен балық тұту һәм ішкәрту өлкәсіне қағылышлы бюрократик киртелер куплегеннен зорланалар. Шулай ук продукцияны соту, іш үшін олынған жиһазларға компенсация төлеу мәселесі де көтерілі. Мұннан тыш, ішмәкәрлер тошламалы кредит көлемі суммасын 5-тен 7 миллионға қадар арттырып болмас ма екен деп те қызықсына. В федеральном центре соберем все проблемные моменты. Хәзер ішмәкәрләрне борчыған мәсәлләрне туплап, августа оларны министрлықлар федераль хүкімет білән біргәләп қорыяшақбыз. Керек болса, күзгі сессияда әлігі проблемалар бойынша тиешілі қонуынар қабыл етерге, болғанларына өзгәрішлер кіттірге де әзірбіз. Когда Государственная дума соберется в сентябре. Жиде юл халекатына әлігіп, ері алмай башлаған баулы егіті қазір өзі кібіклерге ояққа басарға ердам еті. Қазір Марат Ильясов ойлап тапқан хәм нәтиже көрсеткен методика хәм тренажерлардан баулыдағына түгіл, яршалы білен қозанда да файдаланалар. Бүгін автор өзі ері алмаушылар үшін мастер-класс та өткерді, 4 ел ішінде ол 3000-нан артық кішіге ердам еткен. Тұрмыш сынауына бірішмеші, яңадан ешерге үйренуші шәхіс білен Әділет Закирова оралышып қайтты. Это вот как раз получается он. У шушы күнігілеріне енді 15 ел башқара. Табиблар қойған диагнозға ықтибар етмеше, аяғына басалған кіші. Бірнеше ел әлек Марат Ильясов үшін ұтырып тұруда олығы азап болған. 2007 елда юл халекетін әлекеннен соң еп-еш ират инвалид коляскасына қола. Ері олмаз дейселер де бүгін ол өз аяғында басып тұра. Мұндай нәтижеге ерішер үшін Марат күніне 12-шер сағат шұғылданған. Бүгін өзі шундай халде қалғандарға ярдәм етті. Мен Алла тағала менің жолымда әйбәт кішілер ұшырады. И ол кішілер мен ярдәм етті аяғыма басарға.
И без они блин сузбердик, хадер азрак от аглага рахмат визне. Программа урыны физик яқтанына түгел, рухи яқтанды дауалауны көзуында тұта. Мұның үшін оңа бұл ұшушы кішінің дабар яқтан әзір болуы керек. Маратның көнігілері парла башқарыла тұрған авариядан сын оңа күн сайын әнесі ярдамеді. Соуғы үшін біргәліп тұрышалар. Ғайша Ильясова бір елға үшіннен кетіп, ұлы янында тұра. Әнелерінің де поддержка болуы керек, деп ойлаймын мен. Шынки әне... Әр вақытта әне болып қаларға дейір, баласы үшін. Марат Ильясов тірнәкләндіру программасын башта Баулыдағы өзекті қолана. 2 ел әлек оның тренажерлары білен Рүстемен Ниханывта тонышы. Хәм ол Марат Ильясов күнігілерін бүтін республикаға торатырға кенеш еті. Хәзір бұ методика Қозан хәм Ершалыда да файдаланыла. Александр Багдасарян узған ел юл халекетінде умыртқасын сындыра. Егітке 22 еш, тұрышлы хам ұжетлігі білен, улықы шексіз ояққа босашақ дейт обиплар. Ол Мәскеу хам Түбен Новгородта да дауаланған, ләкін әлігі тренажерларының ердемі көбірек дей. Неделю здесь я как занимаюсь. Мұнда бір атнағына дауалансам да фойдасын сизем, хазір үйде харекетлендіргі көпке жеңілірек. Авариядан соң зиян көрген мускуллар тірнәкләне башлады. Тренажер курсы бірнеше ел дауам ете ала, күн сайын физик көнігулер білен шығыленушілер бірінші адымнарын тәуге елда оқи осы ала. Август айында Марат Ильясов тренажерларын Мәскеудегі институтта да сынап қорырға жиналар. Әділе Закирова, Вадим Илларионов, Яңа ғасыр каналы. Бұл ғалим хәм дин ішліклесі Вәлиолла Хазірет Якупов вафат болғанға енді 10 елі. Бүгін башқаладағының істелігіне конференция өткерділер. Апанай медресесінде Хазіретіне яқыннан білген дин әхілдері ғалимлер аның рухына бағышлап Құрән оқыды. Вәлиолла Якупов 100-ден артық китап авторы Иман нәшриетінің мұхарирі еді. Аның китапларын цифрлаштыра башлағанлар келешекте әлі басылмаған қызметлерінің электрон вариантын да халыққа жеткізуге тілейді. Менің күнделіктері қолған еді, мен қызғанышқа қарсы оның әлі шыққаны жоқ. Чүнки Вәлиолла Хазірет ол оның башынан енді фикір келсе, ол бик тез арада бір атна ішінде әзірлеп кішкене ғана кітап етіп шығарайды. Һәм шуңа күрә дә енді ол мына башқа ғалымдардан айырмалы боларақ оның қызықлы фикір килә, мәсәлән, ол жәдитчілік хақында мына кітап язым әлі. Бір атнадан енді ол брошюраны, ол зор кітап болмаса да енді язып бітіріп, енді оны бастырып та шығарған Иман нәшриятында. Оқу-оқыту система негізінде тәртіпке салушы Вәлиулла Хазірет болды деп санаймын. Мәшет мәдрәсәләрінің мәшет ішшәнлігін тәртіпке салу шулай ук Вәлиулла Хазірет әйдәп барушылардан болды. Мәшет әхілләрі үшін әзбаплар қолланма китапларына әзірледі. Шулай ук диния нәзәрәтінің ішшәнлігін іштырды десәк тә була. Мәкке Мәдинеге хош йолаларын тәмамлаған милләттәшләребез ниһайәт бүген түнле Қазанға әйләнеп қайтты. Бу төркемдә 67 кеше гомумән алғанда быйыл Суғыл Арабстанына бүтін дөньядан 1 миллион кеше хош кылган, шуларның 800-ы Татарстаннан иде. Бу әле пандемиядан соң оештырылған шундый беренче сәфәр. Кешеләр саны узган йыллардан азырақ булу сәбәпле вәгаз, дуғалар укырга, гыйбадат кылырга мөмкинлек зуррақ булды диләр. Соңгы төркемне Татарстанда 23 июль көнне көтәләр. Тәүге мәртәбә хош кылучылар нинди хисләр кичерә соң? Сәфәрдән қайтушыларына Инзилә Хусайынова қаршылады. Мұхаммед пайғамбар соңғы вәғазын оқыған ғарафет ауына міну, минаға бару, тош ату. Биыл татарстанлылар әлеге изге ғамәлләріні мүфти Камил Хазірет Сәмиғуллин білен біргәләп қылан. Һәм менә 67 хажи, яңа күш һәм тәсирләр туплап, башқалабызға әйләнеп қайтты. Кім Аллаһ ризалығы өчен хаж кылса, фәләм рафаса вәләм яфсук, талашмаса, гынахлар кылмаса, раджаака яуми вәләдәтху уммаху. Аңадан яңа туғандай баласыман үйінә қайтыр деп әйтәләр. Менә бу Зәмзәм суын быел без алып кайттык. Марат Хәзрәт Мәрдәншин хаҗдан Зәмзәм суыгына түгел җан тынычлыгы да алып кайттым ди. Изге җирдә инде 20 тапкыр булган. Быелгына да икенче мәртәбә баруы, ләкин һәр сәфәр бер-береннән аерыла. Мәккәнең шифалы суларын ишкән саен рухи байлык туплыйсың ди. Ул бит инде Ибраһим галейхиссалам вакытыннан, Исмаил галейхиссалам вакытыннан агатырган бер шишмә, ул фақат Мәккәдә генә. Һәм дә инде менә шушы шифалы суны ишкән вакытта кешеләр дуалар кыла, дуалар кабул була. Һәм дә инде бу бердән бер изге шишмә.
Әмнәрәдин ағай сененің Мәккәге тәуге тапқырына хош қылуы. Оны яқынлары сүйініп қаршы ала. Тәсірлер сүйліп күні аңлатырлық түгіл, барып көрірге керек дей. Рухи байлық алып қайтты музейіне қарата ашынды. Езгі жерлі дәйір ғаш бүтін пиғамбар біздің үлінан өтіп өттік бітейінде барысында өтіп, әлхамдір шүкір. Ләбіп Леронда бұйыл хожилер арасында сәфер вақытында күнделік алып барған, оны китап етіп бастырыға тілей. Мәржәнінің китабын оқып, 100 йыллар әлік бұрынларда нелер болғанын, Аллахқа яқынаю йылында кішілер нелер кешіргенін білдім. Қазіргі тұрмышыбыз білен шағыштырдым дей ол. Аллах Тағала қонағы болу ол бик зор мәртебе. Біздің шынан да Аллах Тағала өзі қонаққа шақырды деген кібігінде. Хәм біз Мәдинеде де пайғамбарымыздың вафат болған жерлерінде, Мәккеде аның туған жерлерінде жүргенбіз. Бұл әлі аны сөйлеп бітіре тұрған түгел. Биыл Сәғуд Ғарабстанына 1 миллион кіші хош қылған. Оларның 810-ы Татарстан хожилері. Шиклеулер кеметілі сәбәпле биылғы сәфер көпке жеңілірек ұзды дейлер. Иң зор тілекләрі келешекте бұрынларына, яқынларына да көрсету. Индиля Хусайынова, Ғаділ Миндубаев, Яңа ғасыр каналы. 20-ші һәм 21-ші июль күннәрінде башлады Қозан Мәриям Ана иконасы хөрмәтенә тәре йөрүше узачак, шуңа шәһәрнең үзәк урамнарында транспорт чаралары хәрәкәте чикләнә. Ул иртәгә кичке 8-дән 21-ші июль көндүзге сәгать 1-гә кадәр дәвам итәчәк. 22-ші, 28-ші, 28А һәм 89-ші номерлы автобус маршрутлары хәрәкәте үзгәрә. Яңа ғасыр телерадио компаниясендә планлы ремонт профилактика эшләре үтәчәк. Ул 20 июльдә төнге 2-дән иртәнге 9-га кадәр бара. Шул сәбәпле иртәгә әлеге вакытта ТМВ Татарстан, ТМВ Планета, Шоян ТВ, Мәйдан телеканаллары эфиры туктатылып тора. ОТР телеканалына иртәнге тоташу булмый. Шулай ук Болгар радиосы радиоканалы трансляциясе дә бармаячак. Сейшәмбе көн шундай яңалықтар алып келді. Біздің ВКонтакте түркімінде һәм Телеграм каналда мәгълүматлар тағында көбірек, шулай ук шығарылышларына Рутюб майданында да қарай аласыз. Тапшыру ахырында исә сізге бүгінгі яңғырлы жәйгі күннің матур мезгілдерін қарарға тәқдим итәбез. Оларны операторыбыз Даниил Филатов түшіріп алды. Алине, кил әле монда. Нәрсә булды инде? Бу бит шанмаслык хәл. Бу фатирлар бушка диярлек. Светлая долинада фатирлар 0,1%. 30 елга арттырып түләү бары тик 91 мең сум. Друзья, небольшое объявление. В вашем городе действует компания «Банкрот-центр». Гарантия, списание долгов и многолетний опыт юридической практики. Консультация бесплатна. Гарантирую. Исәнмесез, эфирда хава торышы чарылышы. Татарстанга суық хава массасы үтіп керә башлай. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмәт. Кухня гарнитурыгызны яки шкаф купегызны яңартырга уйладыгызмы? Бары тик июль азагына кадәр үзегез теләгән җиһазга 5% ташлама белән заказ бирү мөмкинлеге бар. Ташламалар турында 2-767-166 номерына шалтыратып белергә мөмкин. Яндекс погоды мәгълүмәте буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда аяз болытлы көн. Урыны белән яңгыр 21 градус җылы. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама яршаулы ала бугада көндез урташа 21 градус җылы. Төньякта Актаныш, әгәр Жемендилеевскидә алмашынучан болытлы һава 21 градус җылы дип фаразлана. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балташта яңгырлы 20 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә шулай ук яңгыр явачак, урташа 21 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта яум төшемнәр көтелә, урыны белән яңгыр, 21 градус җылы. Пәнҗешәмбе яум төшемнәр әзерәк булачак, салкын һава сакланачак.
Сезнің үшін мәхлімет. Доктор Ост федераль шілтерінің медицина өзегі сізге операциясыз, хәм ауыртусыз ұмыртқа бағанасы хәм бұыннар білен болған проблеманы халитуда ердәмеді. 14 ел давамында Россияның 10 шахарында клиника табиплары ердәмінде 70 мінге яқын операцияның керегі қолмай. Доктор Оска умыртқа бағанасы ғам буынар ауырының ең ауыр түрлері білен мұражиғат етелер. Біз операция саудан ғам протез құйудан 30 мінден көбірек пациентіні құтқарып қолдық. Доктор Оска келігіз, ауыртусыз ешеуінің жеңіл икеніне инаныңыз. Башқалабыз Қазанда ояз ұшан болытлы күн. Яңғыр яурға мүмкін күндіз 21 градус жылы болашақ деп фаразлана. Жел күн батыштан. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 749 мм тәшкіл еті. Хауаның шағыштырмаш адымлылығы 69%. Жерінің магнит қаратыныш. Бүгінге шулар студияда Эльвина Насыбуллина еді. Сау сәлемет болығыз. Өзіңізді сақтаңыз.